Заң талаптары барлығына ортақ. Жетісу облысында кейбір мемлекеттік қызметшілер еңбек кодексінің талаптарын сақтамаған. Жыл басынан бері өтініш порталына екі шағым түсті. Сондықтан облыстық мемлекеттік қызмет істері агенттігі жоспардан тыс тексеріс жүргізген. Нәтижесінде екі ауданда мемлекеттік қызметкерлерге қатысты заң бұзушылық анықталды. Атап айтсақ, Кербұлақ ауданындағы статистика бөлімінің маманының айлыққа қосылатын бонусы төленбеген. Департаменттің тергеп-тексеруінен соң 31 000 теңге бонусы заңды түрде қайтарылды. Ал Қаратал ауданы әкімінің аппарат басшысы мен қаражат және бюджетті жоспарлау бөлім басшысы қызметкерлерді үстеме жұмысқа тартқан. Мемлекеттік істер агенттігінің тергеп-тексеру барысында жеті азамат үстеме жұмысқа тартылғаны расталды. Анықталған заң бұзушылыққа жою үшін заң бұзған қызметкерлерге ескерту ретінде әкімшілік хаттама толтырылды. Мекемемен бұл салада біраз жұмыстар атқарылып жатыр. Былтыр біздің талдау нәтиже бойынша біраз мемлекеттік мекемелерде, аудандарда, атап айтқанда Панфилов ауданда, Текел қаласында және осы қаламыздың бірқатар облысымыздың басқармаларында 10 мемлекеттік қызметкерге байланысты 16 іссапар бойынша шығымдар төленбей, тек біздің араласуымыздан кейін ғана 300 000-ға жуық төлем мемлекеттік қызметкерлерге түскен болатын.